Осы тақырыпты бізбен тікелей байланыста тұрған Қазақстан Республикасы Президенті архивінің қолданбалы және ғылыми зерттеулер орталығының басшысы Қайрат Шәкәрімұлымен талқыламақшымыз. Қайрат мырза, қайырлы күн. Қуғын сүргін жылдарына қатысты әлде көп дүние зерттеліп жатыр. Қандай істер атқарылды? Алда қандай жоспарлар бар? Рахмет. Осы соңғы 2 жылда президенттің тапсырмасымен президент архивіне 600 мыңнан астам 3 мекемеден, 3 арнайы мемлекеттік архивтерден, бас прокуратура архивінен, ішкі істер министрлік архивінен және ұлттық қауіпсіздік комитеті архивінен архивтік істер қабылданды. Бұл істердің хронологиялық шеңбері 20-20 жылдарды қамтиды. Яғни саяси қуғын сүргінге байланысты ақпараттар мұның алдында белгісіз, көпшілікке беймәлім ақпарат, тарихи деректер, архивтік істер президент архивінде бүгін сақталуда. Әрине, 2 жылдың ішінде барлығын толық зерттеу бұл мүмкін емес. Біз ең басты мақсат, біздің алдымызда тұратын бұл құжаттардың тұрақты түрде сақтауын қамтамасыз етіп, ұлттық мемлекеттік сақтауға алу. Мұрағаттағы деректер толық зерттеліп бітпей, бұл ақтаңдақ жылдардың дұрыс бағасын алмайтыны анық, иә? Осы орайда қандай сирек құжаттар таптыңыздар? Жалпы архивтік деректердің құжаттардың барлығы құнды деректер деп айтуға болады. Мұның ішінде біздің алаш тарихына, зиялылардың тарихына байланысты, тағдырына байланысты істердің арасында күнделіктері, қамауға алған кездегі кітаптары, қолжазбалары, әртүрлі бас хаттары, мысалы, әртүрлі басқа да заттары табылды. Бұл тарих үшін, болашақ зерттеу үшін өте құнды бір мағлұмат болып табылады. Сонымен қатар, мазмұнына қарағанда, біз былтыр президент архивіне зерттеушілеріміз бұл құжаттармен таныса отырып, тұңғыш мұның алдында беймәлім көпшілікке білмейтін Жүсіпбек Аймауытовтың «Тез өлмен, әзір өлмеймін» деген поэмасы табылды. Бұл тарихшылар үшін бір жаңалық, жалпы тарихшылар үшін, қазақстандықтар үшін керемет бір жаңалық деп айтуға болады. Сондай құжаттар, сондай ақпараттар әлі де болашақта осы 600 мың қабылдаған істердің арасында табылады деп біз ойлаймыз. Соңғы сұрақ болсын, Қайрат мырза, тарихи жадыны сақтау, жаңғырту халықтың рухани келбетін қалыптастыруға қаншалықты маңызды? Әрине, егер мемлекеттің іргетасы тарих болса, тарихтың іргетасы құжаттар ғой. Сондықтан біз құжаттарды неғұрлым сақтап, ғылыми айналымға енгізсек, сол құжаттар арқылы қоғамды тәрбиелеуге біз өз үлесімізді қосамыз деп өзім ойлаймын. Бұл тарихи шындықты жазу, ақтаңдақтарды зерттеуге 20-шы ғасыр толы әртүрлі қайғылы қазақтар үшін, қазақ қоғам үшін қайғылы оқиғалар болды ғой. Ал бұл қабылдаған құжаттар сол заманды зерттеуге, шындықты ашуға, яғни шындық арқылы қоғамды тәрбиелеуге үлесін қосады. Қайрат мырза, уақытта сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Біз жалғастырайық.